Керемет үйлер салынып жатыр. Оның бәрі қолжетімді үйлер емес. Оның бәрі жаңа біздің халыққа, жалпы жаңа қарапайым халыққа салынып жатқан үйлер емес оның барлығы. Оның бәрі элитный үйлер көбі. Көбі олардың мына байлардың бизнесі, айналайын мен саған. Ол үйді ешкім сатып ала алмайды. Қол жеткендер ғана алып жатыр. Ал халыққа қол жетімді үй салу керек. Ал жаңағыдай шұбырған ел бірінің үстіне бір қошарылып келіп жатыр, келіп жатыр, өздері қиналады ғой. Иә, сонда тұрып жатыр. Квартплата қымбат. Менің айтып отырғаным сол, жиналыста айттым мен, мына шағын қалаларды елге жағдай жасау керек, басқа қалаларды көркейту керек дедім, ол сөзімді айтпайды. Мен бір әшейін бірдеңені байдың асын байқұс қызғанған сияқты болып мен елді қызғанып отырды. Мен сол жерде ана әкімнің құлағына шалдыру үшін осындай проблеманың алдын сездіріп айтқан сөзім, әйтпесе мен халықты айналайын бұнда келмесін, басқа қала келмесін деп ол құдай ондай мына киелі